Хорватия су тасқынына төтеп беруін жалғастырып жатыр. Елдің бірнеше үлкен қаласын су басып, төтенше жағдай жарияланыпты. Су тасқыннан Ясеновис қаласының маңында орналасқан аумақтар қатты жапа шегуде. Дүйсенбіден бері Саба өзенінің биіктігі рекордтық көрсеткішке ие болып отыр. Яғни бұл өзендегі судың биіктігі 921 сантиметрге жеткен. Бұл көрсеткіш 1970 жылға орналған су тасқынынан кейін 14 сантиметрге биік болып тұр. Жүздеген әскерилер дамбыларды құмнан жасап жатыр. Сонымен қатар жауынгерлер қиын жағдайға тап болған азаматтарға да көмектесуге даяр. Дамбыны су басып жатыр, тасқынды су біз жасаған дамбыға қарамай кетеме деген қауіп басым. Сондықтан біздер су басып жатыр деген әрбір хабарландыруға құлақ түрудеміз. Бүгін таңертең сүңгуірлерді шақыртып жолдың жанындағы дамбыны қайтадан бекіттіріп алдық. Елдің үкімет басшысы мен қорғаныс министрі жапа шеккен азаматтармен кездесті. Билік өкілдерінің сөзінше, әскерилер судың бетін табиғи қорық Ланске алқабына бұрып жатқан көреді. Бұл алқап шаһардың солтүстік батысында орналасқан. Алқап артық суды өзіне тартып алып, өзге аймақтарда су баспауына көп көмегін тигізбек. Бұл алқап хорватиялық аумақты судан қорғай алады. Бұл керемет мүмкіндік. Сол арқылы көптеген аймақтар судан қорғалатын болады. Сонымен қатар Косин даласында Хорватияның орталығынан бастауын алатын Лика өзені жолдарды шайып кеткен. 50 үй мен 500-ге тарта жан өзге азаматтармен хабарласа алмай отыр. Өткен жексенбіде бұл аймақта төтенше жағдай жарияланған еді. Ақпанның аяғы мен наурыз айының басында Хорватияға қар көп жауды. Кейін күн жылынып толассыз жауын жауған болатын. Оның барлығы су тасқынын алып келді. Серьезно? Жас шарымдағы Александр Софияда орналасқан үйінде емін еркін ойнап отыр. Ол дерматитпен ауыратын сәбилерге арналған киімнің арқасында көңілге түспей ойнай алатын мүмкіндікке ие болды. Балақай бұл аллергиялық дертпен екі айлығынан бастап бастанған екен. Оның жағдайы қиын еді, денесінің әрбір жері қызарып тұратын. Сәби ұзақ емделген. Дерттің ең ауыр фазасы аяқталса да, алайда ол дерттен толықтай айықпай тұр. Сол себепті қауіпсіз деп танылған киімді мұқият таңдау қажет. Әдетте киімнің суреттері болмай, тек шыттан тігілуі тиіс. Кейін балақайдың анасы арнайы балаларға арналған дүкен барын естейді. Олар антибактериалды қабатты киімнің ішінен тігеді. Оны лицеладан жасайды. Бұл мата шыттан көрі жақсы. Менің ойымша бұл жақсы жаңалық. Бұндай киім теріні қорғап дерматиттен ауыратын балалардың өмірін жақсартады деп ойлаймын. Бұл киімде ішкі тігіс пен этикет кісі болмайды. Яғни бұл киім денені тітіркендірмейді, сондай-ақ киімнің ішкі беті арнайы материалдан тігіледі. Киімнің ішкі бетіне арнайы порошок себіледі. Бұл ұнтақ жуған кезде кетпейді. Ұнтақты жасау технологиясын ешкімге айтпай құпия сақтап отыр. Сырт көзге қарағанда бұл киім өзге балалардың киімі секілді. Киімдерді шағын цехта тігеді. Біздер киімді дамуында ерекше сұранысқа ие балалар жатқанымыздан жақсы білеміз. Сол себепті жұмысымызға асқан жауапкершілікпен қараймыз. Біздер барлық талаптарды орындап, қателік жібермеуге тырысамыз. Өткен жылы дерматитпен ауыратын балаларға киім тігетін бұл компания халықаралық көрменің сыйақысына ие болған. Алайда олардың киімдері де өте қолжетімді. Әрбір киім орта есеппен 20 доллардай тұрады. Кемеровадағы ойын сауық орталығында 55 адам мерт болды. Сондай-ақ 10 шақты азамат үсті-үсті жоғалған жандардың тізімінде 84 жан жапа шегіп, 12-сі аурухана керуетіне танылған. Екі науқастың жағдайы ауыр деп бағаланып отыр. Кемеров облысында төтенше жағдай жарияланды. Земия вешін деп аталатын ойын сауық орталығы Кемеровтің орталық көшелердің бірінде орналасқан. Өрт жексенбі күні күндіз орын алды. Қызыл жалында тек дүйсенбі күні таңертең ауыздықтау мүмкін болыпты. 1200 шаршы метр тілсіз жаудың құрбаны болып отыр.
16:10 поступила жергілікті уақыт 16:10-да ойын-сауық орталықтың түтінге оранғаны туралы ақпарат келіпті. Ол жерге балаларға арналған ойын-сауық бөлмелері мен кинотеатр орналасқан болатын. Қаза тапқан балалардың ішінде Кемерово облысының губернаторы Аман Тулеевтің да туысы бар. Қызыл жалын орын алған жерде 660 өрт сөндіруші мен 120 бірлік техника қызмет жасап жатыр. Құтқарушылар үйіндастарын тексеруде. Алайда уақыт өте келе тірі қалған жандарды табу мүмкін болмауда. Региональным центром для усиления группировки, которые осуществляют ликвидацию последствий тяжелого пожара, в торговом центре группировка келіп жетті. С необходимым оборудованием. Ресейлік бақ өкілдерінің хабарлауы бойынша өрт электр сымдарының тұйықталуының салдарынан орын алуы мүмкін екен. Алайда бұл тек қана болжамның бірі. Сондай-ақ өрт қауіпсіздігін сақтамау мен әдейі өртеп жіберу секілді болжамдарда тексеріліп жатыр. Ертеректе кемерлік билік өрт балалар батутты бөлмесінде орын алуы мүмкін дегенді айтқан еді. Сондай-ақ неліктен өрт сигналы жұмыс жасамағаны да анықталуда. Қылмыстық іске байланысты 4 адам тұтқындалып тергеліпті. Олардың қатарында компанияның басшысы, сауда үйінің үйлестірушісі де бар. Кемерово облысының губернаторы қаза тапқан жандардың отбасыларына 1 миллион рубль өтемақы төленеді деп уәде берді. Каталонияда қайтадан полиция қызметкерлері мен бұқара халық арасында наразылық шарасы басталды. Наразылық шарасына қатысушы азаматтар Барселонадағы испандық билікке тап беруді ойлаған. Олар күл қоқыс жәшіктері мен темір қоршауларды лақтырып жатты. Ал полиция қызметкерлері резеңке оқпен жауап қайтарыпты. Үш азаматтың тұтқындалғаны белгілі болды. 50-ге жуық тұрғын жеңіл-желпі жарақат алғандығы да хабарлануда. Наразылық шаралары өзге каталониялық қалаларында да болып өткен. Жаппай наразылық шарасы Каталонияның бұрынғы президенті Карлес Пучдемон тұтқындалғаннан кейін орын алыптыр. Оны Германияда шекарадан өтіп жатқан кезде қолға түсіріпті. Саясаткер өткен жылдың қарашайында тәуелсіздік туралы референдумнан кейін Каталониядан Бельгияға бастауғалау үшін қоныс аударады. Ол өзге елдерде ұйымдастырылатын конференциялар үшін жиі шекара асып тұратын. Ол жолда ол Финляндияға бет алған еді. Оны Бельгияға қайта жолда қолға түсіріпті. Пучдемонның тұтқындалуы еуропалық ордер сұраған Испания тарапы оны елде наразылық шарасын ұйымдастырды және референдум үшін заңсыз қаражат жұмсады деп айыптап отыр. Бұл айып үшін ол 30 жылға дейін бас бостандығынан айырылады деп күтілуде. Алдын ала болжам бойынша Германия тарапы оны экстрадициялауы мүмкін. Елдегі наразылық шарасының орын алуына байланысты каталондық парламенттің спикері арнайы үндеу жариялады. Жаппай әділетсіздік орын алған тұста мен барша азаматтарды сабыр сақтауға шақырамын. Себебі біздің шешіміміз демократияға сай болуы шарт. Бұл каталондықтардың шешімі болуы тиіс. Сонымен қатар Испания 4 бірдей министрді тұтқындау үшін арнайы ордер берді. Олардың қатарында Пучдемонмен бірге Бельгияға бас сауғалағандар да бар. Сондай-ақ Испания өңірлік саясаткерлер де қолға түсіріп жатыр. Оларды Мадрид депрессистер деп айыптап отыр. Британдық корольдік отбасы Букингем сарайының балконында тұрған күйінде бейнеленген мұндай экспозицияны Лондонда орын тепкен мадам Тюссоның мұражайы бұқара халықтың назарына ұсынып отыр. Ескерткіштің орталығында Елизавета II-нің мүсіні тұр. Кейін оның жанында ханзада Филипп бар. Ал патшайымның оң жағында ханзада Чарльз бен оның жолдасы герцогиняның скульптурасы бой түзеген. Сол жақ бөлікте ханзада Уильям мен оның зайыбы Кэтрин орналасыпты. Биылғы жыл корольдік қуаныштарға толы жыл болмақ. Жақында сәби дүниеге келіп, ұлан асыр үйлену тойы да ұйымдастырылмақ. Біздер бұл қуаныштардың баршасын Букингем сарайының ескерткішінде белгілеуге тырыстық. Себебі ол жерге барып көру мүмкін емес. Корольдік отбасының ескерткішінің ішінде әзірге ханзада Гарри мен Меган Марклдың скульптуралары жоқ. Алайда мұражайдың қызметкерлері қалыңдықтың ескерткішін жасап жатқан көрінеді. Біздер Меган Марклдың скульптурасын жасап жатырмыз. Бұған ешкім таңғалмайды деп ойлаймын. Үйлену тойы жайында ақпарат таралғаннан соң біздер ескерткішінің жұмысына кірісіп кеттік. Ханзада Гарри мен Меган Марклдың үйленуге шешім қабылданғандығы өткен жылдың қараша айында белгілі болды. Үйлену тойы мамырдың 19-ына жоспарланып отыр. Салтанат шара Виндзор сарайындағы әулие Георгий шіркеуінде болады.
Европа кеңесі шетелден жаппай келуі мүмкін темірден қауіптеніп отыр. Алдын ала болжам бойынша аталмыш жағдай ақыштың салық реформасынан кейін орын алуы мүмкін. Ал Брюссель тарапы жергілікті өндірушілердің құқтарын қорғау үшін қандай шаралар легі керек екендігін тексеріп жатыр. Бүгін кеңес Европа аумағында тарала бастаған шетелдік темір импортты тексере бастады. Яғни қорғаныс мақсатында ұйымдастырылған тексеруімізді біздер ақш бұл реформаны қабылдаса қолданамыз деп айтқан едік. Біздер нарықтағы жағдайды зерттеп алғымыз келеді. Егер Европа аумағында шетелдік темірдің импорты көбейіп кетсе, Еурокеңесте салық реформасын енгіземіз дейді. Мұндай шешім қабылданса, Қытай, Үндістан, Ресей, Оңтүстік Корея мен Түркия қиын жағдайға тап болмақ. Тек ақш ешқандай зиян көрмейтін көрінеді. Себебі Европа ақштан тек қана 1%-ға жуық темір сатып алатын көрінеді. Ең басты мәселе нарықтағы темірдің санын азайту болып тұр. Бұл жағдай Еурокеңес пен ақшқа да ортақ. Тергеу жұмыстары 9 айға дейін жалғаспақ. Европа кеңесі сауда саттық соғысын болдырғымыз келмейді дейді. Алайда Вашингтон еуропалық өндірушілерге шектеу қоятын жағдай туындаса, Брюссель тарапы қарымта жауабын даярламақ. Сондай ақ олар дүниежүзілік сауда ұйымына арнайы шағым түсірмек. Еуропа аумағында американдық тауарларға да салық салуды жоспарлап отыр. Берлин орталықтарында адам басқармайтын 4 электроавтобус жолға шықты. Олар әзірге қалалық Шаритта ауруханасының аумағында қатынауда. Автобустың салоны 11 жолаушыға арналған. Темір тұлпарлар сағатына 12 шақырымдық жылдамдықпен қозғалады. Жаңа транспортты қоршаған орта министрі тексермек ниетте қатынап көрген еді. Мұндай автобуспен қатынау көңілімнен шықты. Ол кәдімгі автобусқа ұқсайды. Егер сіз бұрындары электротоғы арқылы басқарылатын көлікпен қатынасаңыз, ол өзге темір тұлпарларға қарағанда әлде қайда тыныш екенін білесіз ғой. Жақында Аризонадағы жол көлік оқиғасы жобаның іске қосылуына кедергі болыпты. Біздер Германияда басқаша жұмыс жасайтынымызды тағы бір мәрте айталып айтқым келеді. Ақшта қайғылы жағдай орын алды. Алайда біздің қолға алған шараларымыз мүлдем басқа. Біздер біртіндеп әртүрлі жылдамдықта темір тұлпарларымызды тексеріп жатырмыз. Жоба Берлиннің билігі Шаритта ауруханасы мен тасымалдаушы BVG компаниясы бірлесе отырып жасақтапты. Алайда тасымалдаушы компания өкілдері жүргізушілеріне адам басқа арды қажет етпейтін техниканың салдарынан жұмыссыз қалмайды деген алға тартады. Берлиннің орталықтарында көлік қозғалысы ең күрделі мәселе болып тұр. Мұнымен барлық жолаушылар, арапшы мамандар келіседі. Сол себепті жүргізушілер бізге көпке дейін керек болады. Адам басқармайтын электротоғымен жүретін автобустар азаматтарды жеке көліктерінен бас тартып, қоғамдық көлікке бет бұруды мақсат етіп қойған. Сол арқылы қаланың атқарушы билігі қоршаған ауаға таралатын зиянды қышқылдардың санын азайтпақ. Солтүстік Кореялық бұқаралық ақпарат құралдары ядролық қаруды әділеттіліктің бастыған жары деп атау берген. Ертеректе Пхеньян баллистикалық ракеталарды ұшыруға байланысты ескерткіштер салып, естелікке пошта маркасын шығаратын еді. Ал ядролық қаруды жасақтап жатқан ғалымдарды солтүстік кореялықтар ұлттық батырларға теңге. Сондай ақ ракеталар түрлі мәдени шаралардың, концерттердің сәнін келтіру үшін безендіріледі. Алайда осы айда солтүстік кореялық лидер ядролық қарудан бас тартқысы келіп, Трамппен кездескісі келетіні туралы ақпар хабарланды. Тарапшылардың сөзінше, егер Ким Чен Ин шынымен де ядролық қарудан бас тарту турасында шешім қабылдаса, ел өзге бағытта дамитын болады. Себебі елдің билігі жылдар бойына ядролық қару бұл ұлттық қауіпсіздіктің кепілі дегенді айтып келген еді. Тарапшылар солтүстік кореялық лидер болашақта өткір мәлімдемелер жасамай жаңа бағдарламаға біртіндеп көшетініне сенімді. Ресми түрде ядролық қарудан бас тартады деп ойламаймын, себебі ол ядролық қарудың маңыздылығын үнемі айтып отыратын еді. Қарашылар Ким Чен Иннің шешім қабылдаған кезде түрлі шараларды қолданатынына сенімді, себебі бұл ядролық қаруды оның атасы бастап, әкесі жалғастырған болатын. Ол ақшты жеңіп, олар ядролық қаруды бас тартты деген идеяны қолданатын болар. Сәуір айында оңтүстік және солтүстік делегаттардың кездесуі жоспарланған, ал мамыр айында Пхеньян мен ақш тарапының диалогы ұйымдастырылмақ.
Бұл кезде Трамп пен Ким Чен Иннің жеке кездесуі орын алады деп күтілуде. НАСА ғалымдары жаңа спутнигін жақын арада іске қосатыны туралы мәлімдеме жасады. Оның басты мақсаты өмір сүруге болатын бұрынғы белгісіз транзит экзопланеттерді іздеу болып табылады. ТЭС көптен бері айқын болмайтын жұлдыздарды бақылап келді. Сол арқылы осы жұлдыздардың айналасында орналасқан транзит экзопланеттер табыла бастады. Біз осы планеталарда зерттеу жұмыстарын жүргізу үшін Джеймс Уэбб атты телескопты үйреніп жатырмыз. Экоплоттық аңшының миссиясы 2 жылға созылады. Спутник 2000 жарқын жұлдызды сканерлемек. Олардың барлығы күн жүйесінен 200-300 жарық жылымен теңескенде жырақта орналасқан екен. ТЭС үлкен кеңістіктегі 4 бұрышты телескоптармен жабдықталған. Олар біздің аспанның 85% қамтиды. Ол шартты түрде 26 секторға бөлінген. Бірінші спутник аспанның оңтүстік бөлігінде 13 секторды зерттемек. Ал екінші жылы ол солтүстік бөлігіндегі 13 секторды зерттейтін болады. ТЭС өзі жерден тыс өмір таба алмайды, бірақ ол үлкен телескоптарды қайда жіберуге болатын жоспарлауда көп көмектеседі. Спутник алынған деректерді 3 ай бойы сақтайды. Ол жер бетіне ғалымдарға қызықты деп танылған ақпараттарды ғана жібереді. Ғарыштық зонд заманауи Каранеллада орналасқан. Оны 16 сәуірде Falcon 9 ракетасымен ұшыруды жоспарлап отыр. Кемеровада зимняя вишня ойын-сауық орталығында тілсіз жау кінәлі деп танылған 5 күдікті қолға түсті. Ойын-сауық орталығының басқарушысы мен техникалық директоры, компанияның басшысы мен орталықтың өрт сигнализациясының үйлестірушісі, сондай-ақ өрт қауіпсіздігінің пультында отырған күзетші қамалды. Қолға түскен азаматтардың баршасы тергеу изоляторына 2 айға қамалып отыр. Сот судьяға қатысты күдікті растап, оған қатысты қолданған шараларды дұрыс тапты. Егер күдіктілердің айыптары дәлелденген жағдайда, олар 10 жыл бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қылмыстық іс 3 бап бойынша қозғалған. Мәселен, атқарушы Надежда Суддино қауіпсіз қызметті ұйымдастырмады деп айыпталуда, ал күзетші Сергей Антюшина өрт хабарландыру системасын қоспады деп айыпталуда. Себебі автоматты түрде жұмыс жасайтын жүйеде олқылықтар орын алыпты. Естеріңізге сала кетейік, өрт өткен жексенбі күні орын алған еді. Ресми дерек бойынша 64 адам қаза тапты. Олардың 41-і бала. Жапа шеккендердің саны 70-тен асып жығылады. 14-і аурухана кереуетіне таңылған. Төтенше жағдай қызметі бұл ресми дерек нақты деп хабарлайды. Олар үстісіз жоғалғандар жоқ деген пікірді алға тартып отыр. Белсенділерден құралған топ мәйітханаларды қарап, қаза тапқан жандардың тізімін ресми дерекке сәйкес деп мәлімдеме жасады. Алайда Кемеровода митингке шыққан азаматтар қызыл жалыннан жапа шеккен жандардың туыстары 85 адамды таба алмай отыр деп сендірген еді. Мен қызыммен телефон арқылы сөйлесіп келе жатып, қызымын қайда деп сұрадым. Ол маған, әке, мен мындамын деп айқайлады. Мен оған, жерге жат, демал, өлме дедім. Мен айқайладым. Ол маған, әке, мен сізді жақсы көрем. Маған дем жетпей жатыр. Есімді жоғалтып жатырмын деді. Кешіріңіздер. 28 наурызда Ресейде аза тұту күні болып жарияланды. Барша ресейлік аза тұту күні жарияланғаны дұрыс болды. Тек уақытына кеш қалғандаймыз. Бірақ біздің халық бас көтерген соң билік жұмыс жасай бастады. Қайғылы күн. Құдай сақтасын, енді қайтып мұндай күнді басымыздан кешірмейік. Елдің қалаларында белгіленген орындарға азаматтар гүл шоқтары, майшамдар мен ойыншықтарды алып келіп жатты. Кінәлі адамдарды табу қажет. Олар заң талаптарындағы ең ауыр жазаға кесілуі тиіс. Олар кінәсін толықтай өтеп, ақша арқылы жазадан сытылып кетпеуі керек. Егер адам өмірі ақшамен саудаланбайды, және ешқашанда саудаланған емес.